Адамды бұл дүние мал қылып жібереді, мал өзіңнің ата-анаңды көшеге сүйретіп тастайды ғой. Бұл дүние сондай дүние ғой бұл. Аға іні бір-бірімен амандаспайтын қылып жібереді ғой. Бұл дүние со дәрежеде сондай қиянатшыл дүние ғой бұл дүние. Қараңызшы. Сол үшін бір өзіміздің жақсы келінді арман қыламыз ба? Біздің де қызымыз бар ғой. Біздің де қызымыз біреудің келіні бар ғой. Қызымызға үйретеміз ба? Мен қазірдің өзіне мына жерге кіріп келіп жатсам, бір әйелдер басында орамал жоқ, беймалал келіп жатыр. Біледі, ислами кино ролик түсіріліп жатқанын біледі. Аз ғана орамалын орап қоятын болса, басы биттеп кетпейді сол қатынның. Сол қыздардың басы биттеп кетпейді. Аз ғана болса hem орамалын орап, өсере келіп тұрып, бір аз ғана бір тәсір алып кететін болса, ол да ана. Қазақтың батырлары сондай бір сөз айтады. Қазақтың батырлары сондай бір өлеңін жібереді. Қанша сұлу болса да арсызды қатын қылып